Assalamu alaikum. Hello everyone. Assalamu alaikum. Мықты бір зесілі отыр. 8. 40. Сәл күте тұрайық. Do you want to say something? Yeah. Hello guys. We are so happy to see you. And that's really uncommon. We just now thinking about the live Instagram. We didn't too much time, and I just asked him to. That's the best time to do this before London concert, after yesterday's Barcelona concert. So everything is good, very good vibe and mood. Yeah, it's happened because of those guys. Last time we did it a couple of years ago. Yeah, it was a long time. It was a long time ago. If you have any questions, yeah, you can ask, and we're gonna try to do our best. We'll try to answer any questions. Yeah, just let's talk a little bit. Құрметті көрермендер, ассаламу алейкум барлықтарыңызға. Біз Мансур бар, Расул ағасы бар. Концерттен кейін Расулдың, Мансурдың өтінішімен, өздеріңізбен Тағы бір ағамыз келіп отыр. тілдесіп жатырмыз. Қалайсың? Ағаңды көрсет. Ассаламу алейкум баршаңызға. Құрметті ағайын, Темірлан, талантты домбырашымыз. Ернат қайда? Перевод қазір келеді. Не айтасың? Прямой эфирға бір жыл бұрын шыққан едік. Бәріміз бірге Түркия елінде. Араға бір жыл салып, қазір Испания, Барселона қаласындамыз. Кеше концерт керемет өтті, жоғарғы деңгейде. Барша жанкүйерлерге, дигерстарға алғысым шексіз. Сол ертең Лондонға жолға шығамыз. Какая ваша самая любимая книга? Көп. Абай жолы. Керемет. Қазақстанда концерт жоспары бар ма деп жатыр. Қазақстанда әзірге жоспар жоқ. Бірақ уақыт өте келе көре жатармыз. 2024 жылы бердім концертімді. Астанада, Астана аренада 2 күн қатарынан 80 мыңға жуық адам жинадық. Енді басқа мемлекеттерде де күтіп қалған көрермендер бар. Сол кісілердің де өтініштерін орындауымыз керек. 9 жылға жуық уақыттан бері, сол I'm Singer'дің эфирге шыққан уақытынан бері испан халқы ерекше қолдап келе жатты. Кеше сол жұмысымызды атқарып, сәті түсіп, Барселонада концертімізді аяқтадық әйтеуір. Құдайға шүкір деп. So, can you come to Canada? I hope. Ал сұрақтар өте көп екен. Онда мен өзім жалпы осы кешегі концерттен кейін шешіп қойын. Қалай? Немеге киіп алды деп ойлайын. жазып жіберіңіздер. Ұйқыдан тұрғанбыз ғой енді, кішкене көзіміз ісіп тұрғасын. Ал Барселонадағы концерт жайлы бір ауыз айтып кетсеңіз, халықтың ықыласы, концерт жалпы өзі қалай болды? Енді Барселона жалпы Каталония, испан халқына көптен көп рахмет айтқымыз келеді. Кеше арена лық толды. Ойдағыдай өтті деп айтуға толық негіз бар деп ойлаймын енді. Бұлай шамадан келгенше жақсы өнер көрсетуге тырыссақ бәріміз. Сіздер бар, Мансуртай бар, Ернат, Темірлан, Олжас, Рома, Слава енді қалып жігіттердің бәрін атап отыр ғой енді.
біраз уақытымызды жұмсап тастармыз. Жақсы өнер көрсеттік деп ойлаймын. Жігіттерге рахмет. Қасындағы менің жора жолдас достарым, бірге оқыған кезіндегі көрермендер керемет. Әдеттегідей бар жан тәнімен сүйсініп, қолдап, бір қарағанда Испанияның әншісінің концертінде отырғандай бір қолдады ерекше. Сол керемет қолдауды бізде сезіндік. Барлық жұртшылыққа, осы күнге дейін мені қолдап келе жатқан әлемнің бар халқына, әлемнің бар тиырсарына, барлық мен тілекшілеріме, тыңдармандарыма шын жүректен рахмет. Алғыс айтудан қаймықпаймын, шаршамаймын. Сол өсіп жүргенде әрдайым бір концерт керемет өтті десек, екінші бір концертте тағы да бір тосын сый болып, басқаша қолдауларыңызды көрсетіп жатасыздар. Енді көрермендерді әрдайым сағынамыз, әрдайым күтеміз. Сіздердің ықыластарыңыз үшін, пейілдеріңіз үшін барымызды салып, өнер көрсетуге біз әрдайым дайынбыз. Сол ең бастысы ел аман болсын, жұрт тыныш болсын, әлемде бейбітшілік болсын. Бұл нәрселерді қайталап айта береді демеңіздер. Осы тілек жоқ болғанша, осы тілекті айтпайтындай күнге жетейік. Ең бастысы әлемде сәбилер жыламасын, ең бастысы қазыналы қариялар аман болсын, жалғызсырамасын. Көп айта беретін болсақ мәселелер. Рахмет үлкен. Бұл жерде көптеген елдерден жазып жатыр. Баку, Өзбекстан, Қырғызстан деп жатыр. Кореяға қашан келесіз деп жатыр. Енді жоспарда әлемнің барлық мемлекеттерін аралап шығу ойда бар. Өзбек халқына да шын жүректен сәлем жолдағым келіп отыр, алғыс айтқым келіп отыр. Біздің ағайынымыз, қазақтың әрбір жетістігіне қуанып жүрген өзбек ағайын бар, қырғыз ағайын бар, тәжік ағайындар бар. Біздің алыс жақын барлық көршілерімізге шын жүректен рахмет. Бөліп жараған емес, тек қана жаңағы аузыма түскендерді ғана айтып үлгеріп қалып жатырмын. Бірақ ұлты басқа болса да, діні басқа болса да, мәдениеті, тілі басқа болса да, осы қаршадай қазақтың балалары деп біздің шашбауымызды көтеріп, әр концертімізді лық толы ареналарға толтырып жүрген барлық әлемдегі тыңдармандарға, ағайындарға рахмет. Сол. Рахмет үлкен. Енді бір ауыз көрермендердің сұрауы бойынша ағылшын тілінде айтып жіберсеңіз, осы Барселонадан бұрын біздерде Madison Square Garden'де болды үлкен концерт, одан кейін Мексикада болған концерттер туралы бір-екі ауыз айтып кетсеңіз. It was something, how to say, unbelievable, because since my childhood time, I was dreaming about it all my life. And just a few weeks ago, it's happened only because of your support, only because of your love. Just want to repeat one more time, once again, without your support, without your love, I have done nothing. It's all happened because of you. Thank you very much. The Madison Square Garden was my biggest dream, and we have become the first one from CIS countries who did concert there. It's history. It's history happened because of you. Thank you very much.
Thank you so much. And once again, I wanna ask you if you have some question. Show yourself, brother. Show yourself. Hi guys. So if you have questions, you can text it right now because we are ready to give you feedback. So, Mansour, the next question for you. What? How it was? How your concert? Do you like it? So tell me about your new suite, new wear that you was yesterday. That was really amazing. Do you like it? Yeah. Thank you. Okay. Maybe any news, maybe new song, New song. previous, yeah, maybe you have something to tell? Yeah, you can say thanks to Jonian, because of Jonian, and then because of Alan, our stylist from China. You find yesterday's clothes. Yes, I want to say huge thank you to them. Yeah. Okay. How's your feelings? Cool. Cool. Are you excited? Congratulations. Thank you, thank you. What? Just yeah. Don't be nervous. Just share about your emotions from yesterday's concert. What did you feel? It was cool, very cool. Vaswara said something about new songs, yeah? Yeah. Yeah. You know, we have unreleased songs. We never talked about it to you. Which one? Oh, I don't have name. They don't have a name right now, but we have songs. And soon you will hear them. Yes. Okay, okay. That's good. So excited. So excited, and we are waiting for this. We're doing the unplugged acoustic tour. Стилисты были на высоте, дит. Акустика, да, тур жасасын ба? Почему же Стрэнджер до сих пор не добрался до Франции? Пожалуйста, ответьте, деватор Кайтайта. Ответьте, пожалуйста. You can ask this question. French producers need to do. Okay. Yeah. Management, organization. Yeah, of course. I came to Barcelona because of Barcelona's producers invite us. I came to Mexico because of Mexico producers invite us. And yeah, of course, I am sure there is a lot of requests from Paris, from French, but yeah, we need to discuss about it, and I hope very soon we'll come Oh, to yeah. perform in front of our dears from Paris. Yeah. Yeah. Thank you so much, and I think you got it, because there is not only what he want. Sometimes you have to think more about organization, management. So, and when everything comes on one side, we can go. But Dimash, he wants to do in worldwide tour, everywhere in the world. He really wants to do this. So it's just a question of time, and I think sooner or later we will do this. Yes, yes. Оратор. Сіз мықтысыз жалпы. Рахмет. Өзі кетіп жатыр ғой сөздер. Ақтөбеге келіп бір концерт. Енді Ақтөбе қаласында мен қателеспесем Қоныс деген жерде концерт бергенмін кезінде. I'm Singerге аттанбастан бұрын. Мына кісі кім келе жатқан? Біздің бала ма? Иә, Темірлан ғой. Timurlan. Tima, there is some questions for you also. Come, join us. Кел, қазір Timurlan, сіз неге сондай таланттысыз деген сұрақ.
Okay, and I'm back to Dimash. Димашты көрсетіңізші деп сұрап жатсыздар. Міне сұрақтарыңызды жаза беріңіз. Қазақстан бойынша жаңа айтып кеттік. Бұйырса, осы жылы әзірше жоспарда жоқ екен, бірақ бұйырса қалатын болар алдағы уақытта. Келесі жылы мүмкін. Әзірше нақты ақпарат жоқ. Бұл жерде арамызда өнерге жақын адамдар бар екен, вокалмен айналысатын, солар сұрап жатыр. Дауыстың мутациясы кезінде қалай өттіңіз, сондай нәрсені қалай байқап өту керек, соны айтып жіберсеңіз деп. Енді мутация кезінде дайындықты үзу керек дейді, бірақ мен өз басым дайындықты үзген жоқпын. Сәл бәсеңдеттім, сәл байқап дайындалып жүрдім. Енді әркімде физиологияға байланысты әртүрлі болуы мүмкін. Сол себептен жалпы өзіңіздің вокал коуч дейді ғой, вокалдан ұстаздарыңызбен ақылдасып, сол кісілердің біліміне, кеңесіне жүгінсеңіздер бар. Жалпы мен ән айтуды тоқтамай, бірақ салмақ салмай, күшке салмай, жайлап тонусты жоғалтып алмас үшін айналыса беруге болады деп ойлаймын. Шалтық қылмай. Рахмет үлкен. Я, достар, осындай да сұрақтарыңыз болса, өте керекті ақпарат. Неше адам көріп отыр бізді? 2,5 мың. Мәссіз саған. Адамдар өте көп. Так, бізге шай келді. Қандай шай ұнатасыз? Қара түспен. Earl Grey or English breakfast tea. But actually for me it doesn't matter, I can drink anyone. Okay. Ән айтқанда қатты айғайласам тамағым ауырады дейді. Ол неден дейді? Ол дауыстың қойылмағандығынан, жалпы ән айтудың мәдениеті бар. Ән айту үшін білім керек. Вокалмен айналысу, ол сіздің кәсіби тұрғыдағы біліктілігіңізді арттырады. Жай ғана бір-екі ән айтып қоюға болады, бірақ 2 немесе 3 сағаттық қиын, күрделі шығармалармен концерт берем десеңіз, сіздің ән айту мәдениетіңіз өте жоғары деңгейде болу керек. Ол үшін сіз кем дегенде бір 10 жыл дәріс алуыңыз керек, үйренуіңіз керек, оқу керек. Жалпы ән айту деген ол кез келген қазақ, біздің әу демейтін қазақ жоқ деген сөзіміз бар ғой. Бірақ кәсіби тұрғыда ән айту ол бөлек нәрсе. So what age is the good for start singing? How you think? I was started when I was 5 years old. Still continue, still improve myself. Yes, every day. Just doing some exercises for voice. Without improving yourself, without training, without exercises,
you cannot be better. So doesn't matter what kind of voice or what kind of vocal range you have you strong voice or don't have you very elastic voice or don't have. If you stop to improve yourself, you can lose everything. So just it's my advice for young vocalists. Hard work is most important thing for vocalists, for any musicians. Is just keep going, just learn and improve yourself. Thank you so much. And I have one question. So you think what is the better, to have vocal range or vocal quality and control? Both. What is most better? Most important thing? No, just sometimes many of young and not only young singers, they really want to vocal range firstly, and they did everything, every exercise only for range and nothing about the control and focus on quality. How you think? What should to start first? How you think? Quality, of course. If you cannot control your voice, not too. Magazine got good, no? Yeah. If you cannot control your voice, getting some biggest vocal range for what? Just I think the most important thing is culture, vocal culture, and then you can improve your vocal range and use some other technical skills. Vocal control, breath control is most important thing. мысалы аударып жіберейін. Жалпы вокалда диапазон маңызды ма, немесе вокалдық мәдениет маңызды ма деп сұрақ қойып отыр екен. Ең алдымен вокалдық мәдениет керек. Резонаторға нақтылап түсе білу керек. Және де breath control деп айтып жатырмыз ғой. Дем алу үрдісі, демді шығару үрдісі, демді ұстап қалу үрдісі. Ол деген бірнеше жыл қарқынды түрде жұмыс жасағаннан кейін барып келетін дүниелер. Сол себептен ең алдымен дем алу әдістемелерін толыққанды зерттеп шығу керек, оны қою керек. Содан кейін дауыстың сапасы да жақсара түседі, дауыс жарқын болады, қанық, қою болады, күшті болады. Және де күнделікті дайындық жасаса адам енді диапазонды да кеңейтуге мүмкіндік бар деп ойлаймын. Сол мәселе мына жерде ғой. Жоғарғы ноталарда алу, немесе өте төменгі ноталарда алу, ол 100% таланттың көрсеткіші емес деп айтуға да болады. Ол әрине жақсы әрбір әнші үшін, бірақ дей тұрғанмен ең алдымен орта ноталарды дұрыстап меңгеріп алу керек. Содан кейін барып күрделі ноталарға кірісе беруге болады. Сол. Рахмет үлкен. Темірланды көрсетіп қой, Темірлан. Біздер шай ішіп отырмыз. Ас болсын. Рахмет. Самғау әні туралы сұрақтар келіп жатыр. Самғау деген жаңа ән қашан официальный релизге шыға ма? Сол әнді қатты сұрап жатыр. Үйге жете алмай жатырмыз. Қазақстанға жетіп алған бойда кірісем. Бұл әнді мен негізінде
бірнеше жыл бұрын шығарып қойған болатынмын. Please. Сандықта жатқан әндер көп негізі. Негізі әндер көп я. Мен кішкене кәсіби тұрғыдағы бір кірпиясыздығымнан кесірі шығар. Көп әндерді қасымдағы бауырларыма, достарыма көрсетіп аламын да. Осы әнді аяқтап халық назарына ұсынамын деп айтып жүремін деп, содан соң бәрін аяқтап қоямын да, бірақ шығармай қоямын. Ұнамай қалады көбінесе өзіме. Бірақ енді алдағы уақытта көрсете жатармыз. Көкжиегіні жобасы менің Онан ТВ арнасымен бірлесіп жасаған ең алғашқы жобам. Өздеріңіз білесіздер, 10 шақты жыл бұрын 22 жасар Димашты Қытай халқына одан әрмен бүкіл әлемге таныстырып бастаған өте үлкен медиа холдинг, өте үлкен арна. Сол каналда енді менің жеке жобам шыққалы жатыр. Біз осы жоба арқылы кезіндегі мен сияқты жас өнерге жаны құмар, өнер десе ішкен асын жерге қоятын сондай азамат-азаматшаларды жұртшылықтың әлем халқы назарына ұсынғымыз келіп, осындай жобаны ойлап тапқан болатынмын. Түсірілім бір айға жуық уақыт аралығында Қазақстанда өткен болатын. Сол біздің жобамызда әртүрлі мемлекеттен қатысушылар болады. Қазақстаннан да артымыздан өсіп келе жатырған жас талантты әнші бауырымыз қатысады. Нұржас Садырбаев деген жігіт. Алдағы уақытта Нұржасқа бәріміз сәттілік тілейік. Қай-қайсы болмасын, бәрі талантты ұл-қыздар жеңіске шынайы лайықтысы жетсін деп тілегіміз келеді. Жеңістен бөлек сіздердің махаббаттарыңызға бөлену бұйырсын қатысушыларымызға. Сол қолдап, қолпаштап отырыңыздар. Couple of words in English, please, about this vocal competition and when it starts on TV. Right now I cannot share about any informations because first of all I need to make sure we're still discussing with Onan TV. Yes, it's gonna be a very cool competition, very interesting program, and I hope you like it. Thanks so much. Any questions? Мен байқағаным, қазір бізде көрермендердің ішінде көптеген жастар, вокалистер, осындай вокалдық байқауларға қатысатын жастар көп екен. Солардың сұрақтары тоқтамай жатыр. Жалпы бүйтіп алған кезде, байқауға барған кезде болмаса бір кастинг болсын, соған дұрыс дайындықты қандай нәрсе ең маңызды, бірінші көзге түсетін, құлаққа естілетін нәрсені бөліссеңіз жастармен. Before going to competitions, you need to be ready from your psychological mentality side, because singing at concert and singing in competition in front of a worldwide audience is very different things. Because performing at competitions is more stressful. That's true.
because after performance you're gonna getting some scores. Yes, it's not very easy thing. Yeah, you need to find some way to do something with your stressful feelings. Yes. Okay, thanks so much. And I think you have to think you're winning before you start on the stage. How you think about this? About what? I don't understand. You have to think like a winner. Yes. When you start singing, when you start to come to the stage, already you have to think about winning. Yeah, of course. But at competition, getting championship, getting that Grand Prix trophy is not most important thing. Most important thing for vocalists is finding new audience. Yes. So yeah, I participated in so many competitions around the world, but I think audience, fans, them support, them love was something bigger for me than getting Grand Prix. Okay. Yes. Thanks so much. So, any questions? okay, I think one more interesting question. As we noticed, many of your maybe music video clip and your performances, you have a good acting skills on the stage. So, how much you think that's important for artists to have acting skills when you sing? Very important. Very important. Мен жалпы баяғыда колледж қабырғасында, университет қабырғасында дәріс алып жүргенде біз колледжде енді академиялық орындаушы мамандығы бойынша тамамдаған болатынбыз. Академиялық вокал, яғни колледж аяқталғаннан кейін біз опералық театрларда солист болып өнер көрсетуге, жұмысқа шақырылуға құқықты болатын едік. Сол себептен бізді вокал тұрғысынан және де сонымен қатар актер тұрғысынан да дайындаған болатын. Аптасына қателеспесем сол 4-5 рет болды енді сол актерлік шеберлігі сыныптары. Ол әрбір әнші үшін өте маңызды, тек қана әнші үшін ғана емес, жалпы кез келген сахнаға шығатын өнерпаз үшін өте маңызды. Шабытта оқып жүргенде сол үрдісті жалғастырдық. Адам сахнаға шыққан кезде, әнші адам ең алдымен өзінің қандай бағытта, қандай стильде, қандай тақырыпта әңгіме қозғап тұрғандығын толыққанды сезіну керек, білу керек. Содан кейін ғана көрерменнің алдына шығу керек деп ойлаймын. Сол әннің сөзіне көп аса қатты бір мән беру керек деп ойлаймын. Саны бар, сапасы жоқ дүниелерге құмар болмай, құнарлы сөзі бар, айтар ойы бар, сондай шығармаларға көбірек ұмтылу керек деп ойлаймын. Рахмет үлкен. Сөзге ерекше мән беру керек. Ойнауға, сахнада сезіммен бөлісуге, оған да мән беру керек. Сіз өзіңіз актер адамсыз. Мен келсем, менде қазіргі уақытта шабытта шәкірттерім бар ғой. Олар көбіне осы эстрада факультеті бойынша 2-3 курс студенттер, және де оларға актер шеберлігі сабағын қосқан. Мен соған өте риза болдым, өйткені дұрыс түсінген
актер шеберлігі міндетті түрде болу керек, меніңше. Қай-қайсы болсын, эстрада болсын, операда болсын, өте керек. Қазір осы балалармен жұмыс жасап, бұйырса, курстың соңына қарай мюзикл қоятын ойымыз бар. Мюзиклге келіңіздер. Мюзикл жалпы жанры сіздің өміріңізде үлкен бір орнын алған жанр деп ойлаймын. Өзіңіздің айтуыңызша, сіздің ең сүйікті бала кезден көретін мюзиклыңызды айтып кетсеңіз. Нотр-Дам де Пари. Нотр-Дам де Пари. Рикардо Качантенің Нотр-Дам де Пари мюзиклы, құрметті достар. Өте мықты. Өте мықты. Әншілік топтан, негізі эстрадный әншілерден жиналған болады кастинг. Сол кезден бері осы әншілерді әлемдік дәрежеге шығарған мюзиклдың бірі осы Нотр-Дам де Пари болып саналады. Рекорд, әлемдік рекордты қойған. Карудың дауысы қандай керемет, ішінде. Жалпы мюзиклде өзіңіз болашақта бір ойларыңыз бар ма? Ойнап көретін. Қалай ойлайсыз? Ойлар бар әрине. Жалпы шығармашылыққа байланысты амбициялық жоспарларым өте көп. Оны біртін біле жатарсыздар алдағы уақыттарда. Қазір бәрін айтпай-ақ қояйын, бірақ алдағы уақытта енді мюзиклда немесе операда өнер көрсететін болсам, дәл қазір емес, алдағы уақытта. Алдағы уақыт деп тұрғаным кемінде 6-7 жыл болуы мүмкін, одан көп болуы мүмкін. Рахмет үлкен. Көреміз. Окей. Thanks for your... Көңіл күйге байланысты. Рахмет үлкен. Көңіл күй болсын әйтеуір. Нақысын танисыздар ма? Прямой. Санжай. Санжай келіп қосылып жатыр арамызға. Санжай біздің еліміздің ең беткесар аспапшыларының бірі. Бірге. Аспапшы да қылып жүріп жатырмын мына жерде. Ондай да таланты бар шығар бұл кісінің. Неге десеңіз, қолынан келмейтін жоқ. Кез келген аспапты қолына берсеңіз, бәрін ойнай береді. Сол Мансұр ағасы да Санжай ағасы сияқты мультиинструменталист болуға ұмтылып жүр. Сол. Рахмет достар. Осыдан бір 2 жыл бұрын біздер осылай прямой эфир жасап атқан кезде осы Испания тілдегі көрермендер көбі жазып Come here, brother. Испанша ән жазыңыздар деп ұсыныс білдірген болатын. Саня келедір міне. Всем общий салам алейкум. Отдохнули? Кел, чаще. Не, я уже покушал. Ага, столько людей пишут прям. А меня кто-нибудь знает здесь? Меня кто-нибудь знает, ребят? Всем привет. Я Александр. Я танцую. Причем пару слов, дай мне сказать пару слов. У нас Саша является финалистом очень большого проекта в России, который назывался «Танцы на ТНТ». Конечно, я в свое время пропустил, но потом я пересмотрел после нашего знакомства. Это было примерно лет 7 назад, да? Сколько мы уже с собой работаем вместе? С 2018. Кошмар. Что наши девушки? Подойдите, что вы? У нас тут прямой эфир. Пару слов скажите нашим зрителям. Всем привет. Спасибо за то, что смотрите. Пару слов туда-сюда. Мы танцуем. Пару слов туда-сюда. Чумовые просто, ломовые ребята, конечно. Самые лучшие. Рада работать с таким артистом. Спасибо. Интересно, что пишут.
Очень много плохого про тебя, конечно. Про меня, не пишите про меня плохо, пожалуйста. О, Бразилия, смотри. Come to Brazil. Ну, скоро приедете. Классно. Ладно, всем пока. I mentioned about 2 years ago we did a live Instagram, and he, Dimash, promised doing Spanish song. Do you remember this moment? So, and now, if you have some request, yeah, like this, text right now. You have time now. El amor. Қашан үйленесіз дейді. Бәрі әйтеуір мені үйлендіре алмай жүр. Енді Құдайдың бір бұйырған күні сол. Құрметті ағайын, біздің телефонымыз өшкелі жатыр. Аман сау тұрыңыздар, барлықтарыңызды жақсы көреміз. Қолдауларыңызға біздің Димашок деп, біздің Расултай деп, біздің Мансуртай деп, біздің Тимош деп, Санжай баламыз деп қолдап жүрген аға әпкелерге, іні қарындастарға, бауырларға, барлықтарыңызға көптен көп рахмет. Сол ел аман, жұрт тыныш болсын. Бір-бірімізді қадірлеп жүрейік. Ер адамдар қауымы, қыз балаларын, әйел адамдарды қадірлеп, қастерлеп жүрсін. Соған біз көзайым болып, марқайып жүрейік. Аналарымызды, әпкелерімізді, қарындастарымызды аялайық, қадірін білейік жігіттер. Сол бастысы амандық, саулық барлықтарыңызға. Бәріңізді жақсы көреміз. Келесі жүздескенше сау саламатта болыңыздар. 2 күннен кейін Лондон қаласында көріскенше. 3 күннен кейін қой концерт? 12-сі. 3 күннен кейін концертте Wembley аренасында өнер көрсетеміз. Амандықта. Аман болыңыздар. Үлкен рахмет.